14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, ағайын. Бұл оқушы, бұл үмітін үкілеп, асыл арманға бойлай қанат қағып, әнемін үлкен өмірге қадам басқалы тұрған қазақтың қаршадай ғана баласы. Бірақ ол қазір өз өмірімен қош айтысуға бел байлаған секілді. Былай қарасаңыз, ішіп жемнен қағылған жан емес. Киерге киімі де бүтін, тіпті қолында ел ұстаған смартфон. Ақыл есі де дұрыс. Бірақ айдың күні аманда бесіктен бел шықпаған баланың мұндай әрекетке барайын деп жатқанын неге жорсақ екен? Әлде қарыз ба? Әлде арнамыстан ба? Мүмкін болашақтан мүлдем күдер үзіп тығырыққа тіреліп тұр ма? Дұрыс таптыңыз. Оң солын танымаған, белі қатпаған, болмысы бекімеген баланың мойнына үлкен жүк түскенде және ол жүкпен бетпе-бет жеке қалғанда көп жеткіншектің орынар сорақ шешімі осы. Ол нендей жүк, ол нендей намыс? Ендеше бүгінгі тақырып осы: балаға шектен тыс жауапкершілік арту. Жақсылап дайындал. Опытудан құлап ертең масқара болып жүрмек. Досқа күлкі, дұшпанға таба боп жүрмек ертең. Ана басыңда ми бар ғой, сол миыңды дұрыс пайдалана біл. Мама, шамын кейінше дайындап жатырмын ғой. Шам апама дегенді қой сен. Ана бүкіл тесттегі сұрақтардың барлығын жаттап алатын бол. Жаттадым, бәрін жаттап қойғам. Былтыр ана Ерболдың баласы сұмдық болып осы ОБТ-дан құлап бүкіл туған туыстың алдынан масқара болған. Ертең ана әкең екеуміз жұрттың бетіне қарай алмайтындай болып масқара болып қалмайық. Дайындал, жақсылап. Атана баласын көштен қалмасын дейді. Сөйтеді де ел жегенді жегізуге, ел кигенді кигізуге тырысады. Себебі қоғамның талабы сол. Бала қатарынан қалмау керек. Дұрыс шығар енді. Алайда күндердің күні атана балаға берген мейірімі мен материалдық игіліктерінің өтеуін ашық әрі шектен тыс талап ететін кезең бар. Ол осы ұбыты кезеңі. Неге? Ей, қатарынан қалып жынды болдың ба? Сен де елдің баласы сияқты оқуға барасың, университетке түсесің. Болды. Грантқа түсесің. ұбыты? Сенің өміріндегі ең негізгі емтихан. Осыған қарап ертең не адам болатының, не басқа болатының белгілі. Қатарыңнан қалма. Міне бәрі емес, бірақ кейбір әке-шеше қатардан қалмау дегенді өзінше түсінеді. Өзінше деген не? Ол әрине өзгенің баласы секілді жоғары бал алу, өзгенің баласы секілді грантқа түсу, өзгенің баласы секілді университет қабырғасын тоздырып, әйтеуір табақтай диплом алу. Бұның жақсы жаманына уақыт түреші, бірақ осы көштен қалмауды тек жоғарғы оқу орнына түсумен байланыстыратын мінез қоғамдағы кей жастың күрт сынып кетуіне, алдамшы намысқа шыдай алмай өзіне қол салуына себеп болып жатыр. Енді балаға дұрыс мотивация беру мен шектен тыс салмақ артудың арасындағы айырмашылықты қалай танимыз? Міне барлық мәселе осы тұстан басталады. Маман дұрыс айтады. Осынша жыл өсірдік. Не ішем, не жейм, не кием демедің. Енді мына жеме-жемге келген кезде бәрімізді ұятқа қалдырып жүрмін масқара қып. Өлсең де тірілсең де оқуға түсесің, басқа жол жоқ. Егер де оқуға түсе алмасаң, ол кез келген мекеменің есігінің алдында күзетші болып келген кеткенмен ырылдасып отырасың. Ал ақыл оқытуға бізде әкең екеуімізде шама жоқ, сол себептен сен грантқа түсесің. Алсам алсам ше, бал жетпей қалса не істеймін? Жағың қарысқыр. Түсесің, айтпай деп. Қайткенде де түсесің, оқисың. Біз қазір келтірген үстірт мысал жағдайдың тым күрделенген түрі. Жеткіншектің психологиясына салмақ салудың мынадай да түрлері болады. Секе, мына жігіт ертең қанша бала аламын дейді. Ой, кемі 120 бала алады. Бұл бізді ұятқа қалдырмайды. Ол етпейді, солай ма? Солай әрине. Ақтай солай ғой, ертең кем дегенде 120 бала алады. Білмеймін, мам, көреміз ғой. А, қалай білмеймін? Кем дегенде 120 бала аласың, сен оқуға түсесің, ертең біз ел алдында ұялмай басымызды тік ұстап жүретін боламыз. Сен грантқа түспегенде кім түседі? Осы сахнаның сыртынан қарасаңыз, атана баланы қанаттандырып отырған секілді. Расында жылы сөйлеп көтермелеп отыр. Бірақ бұл сөздердің манағы сахнадан айырмашылығы тек әңгіменің тонында ғана. Әйтпесе сол баяғы балаға шектен тыс жауапкершілік арту тек бір жақты итермелеу ғана. Егер біздің кейіпкер әке-шешенің сенімін ақтап тез сұрақтарынан 120 бала алып шықса жақсы. Ал алда-жалда бұлар ойлағандай нәтиже болмаса ше. Бала өз әке-шешесінің сенімін сатып, үмітін күл талқан еткен бола ма? Әлде ОБТ-дан өте алмай қалған адамның өмірі осымен бітті деген сөз бе?
Егер мен оқуға түсе алмай қалсам, мамамдар маған ренжит. Олар маған көп үміт артып отыр. Сол ғой. Маған да күнде айтады осы. ОБТ-дан өтуім керек, тапсыруым керек деп. Бірақ, қанша оқысам да миыма түк кірмейді. Тек колледжге кетсем қалай болар екен? Ей, ақымақпысың? Ұят емес пе? Тек колледжге кім барады қазір? Одан да бір эконом-фак па, заңгер ма бір жерге түсіп алу керек еді. Айтасың сен де. Өте алмай қалсақ ше. Одан да жоқ болып кеткен жақсы. Позор болғанша өлген жақсы. Мына екі бала өте ауыр әрі қорқыныштан әңгіме айтып отыр. Дұрысы, оларға қоғамдық түсінік айтқызып отыр. Әйтпесе бұлай техникалық колледжге түсуге арланбас еді. Себебі реал өмірде сол темір мамандық иелерінің анағұрлым ауқатты, абыройлы өмір сүретінін білмейді. Елімізде гуманитарлық мамандықтың сеңдей соғылысқан түлектері екі қолға бір күрек таба алмай жүруінің негізгі себебі әу бастағы мамандық таңдағанда қоғамдық тенденцияның үкімінен шыға алмауы. Елдің бәрі бастық, елдің бәрі заңгер болса, кім көлік жүргізеді? Кім мұздатқыш жөндейді? Мысалы мынау Петя, бұл тек колледжді бітірген. Қазір көлік жөндеумен айналысады. Айына табысы 250-300 мың теңге. Кейде тіпті жарты миллион. Елдің бәрі Петяның көңілін табуға тырысады. Петя қаласа мына Жәкеңнің көлігін жөндейді, қаламаса жөндемейді. Өйткені Петяда клиент көп. Ал мынау Қанат, бұл да техникалық мамандық иесі, яғни электрик. Айына табысы 300-400 мың теңге, кейде 1 миллион. Әсіресе жаңа үй салғандар Қанатты қатты құрметтейді. Өйткені ол қаласа Жәкеңнің үйінің тоғын тартып береді. Қаламаса Бекеңнің үйін жасайды. Қанат ол сондай табысты адам. Шама келсе, Қанатқа ұқса. Менің университет бітірмеген көптеген таныстарым бар. Солардың көбі менен бай тұрады. Өткені олар шағын кәсіппен айналысады, саудамен айналысады, жұртқа қызмет көрсетудің майталмандары. Солар кезінде елдің бәрі сияқты гуманитарлық мамандықты алғылар келген. Мысалға менің ерсін деген танысым журналист болуды армандаған екен. Сөйтіп дәл сол салаға оқуға тапсырғалы жатқан кезде байқап қараса, екінің бірі журналист. Сосын ол ойлайды ғой. Егер бәріміз бірдей журналист болсақ, мына елді кім қорғайды? Жұрттың сынған кір мәшинесін, немесе тағы да сол сияқты ұсақ түйек жұртқа қызметті кім жасайды? Кім жөндейді? Осы ойлардан кейін ол бірден техникалық мамандықты меңгеретін мектепке барып түседі. Оны бітіргеннен кейін ол қызмет көрсету орталығын ашады. Жабдықтарды жөндейді, тағы сол сияқты. Енді бұлай қарап отырсаңыз, қазір ол сол кәсібіне нәсіп көріп отыр. Ақшасы көп, өзіне өзі бастық. Дұрыс айтасыз. Әлемдегі танымал адамдардың өмірін алып қарасақ, мұндай мысалдар жетерлік. Джон Рокфеллер, Огайо штатындағы Кливленд қаласының кедей тұрғыны бала Джон 16 жасында 100 мың доллар табуды мақсат тұтады. Сол үшін оқуды тастап, іске кіріседі. Ақыры әлем куә. Ол өмірінің соңына дейін 1 миллиард доллар капитал жинады. Осы тұста айта кететін жайт, бай болу үшін оқуды тастау шарт емес. Ал егер оқуға түсе алмай қалып жатсаңыз, ол табысты болуыңызға кедергі емес. Осыны айтқымыз келеді. Тағы бір мысал. Билл Гейтс, Марк Цукербергтердің университет бітірмей-ақ жер бетінде айтулы табысқа жеткеннен хабардармыз ғой. Осылардың қатарында ең қызықты тұлға ол Стив Джобс. Оның биологиялық анасы Стивті кішкентай кезінде өзгелерге асырауға береді. Оның талабы бала өскенде университетте оқысын болады. Тағдырдың жазуын қараңызшы. Стив Джобс өгей әке шешенің қолында өсті, бірақ университетті толықтай тәмамдаған жоқ. Алайда қазір екінің бірінің қолында жүрген Apple, яғни тістелген алманың өнімдерін ойлап тапты. Сәйкесінше миллиардер болып өмірден өтті. Тағы да ескерту, табысты болу үшін оқу орнын тастап кет демейміз. Немесе университетке түсе алмай қалған баланың болашағы жоқ деуден де аулақпыз. Сен қай университетті таңдадың? Білмеймін, мен әлі толық шешім келген жоқпын. Бірақ мамамдар не мұнай-газ саласына, немесе экономикаға түсіп жатыр. Ал өзің таңдаған мамандық жоқ па? Жоқ, әйтеуір бір оқуға түссем болды. Ең бастысы мамамдар ренжімесін. Қайтсем де бір грантқа түсу керек. Ал сен ше? Мен әлі шешім қабылдаған жоқпын. Егер ОБТ-дан керекті бал жинай алмай қалсам, онда бір колледжге түсе саламын. Қандай колледж? Көреміз. Сен күлмейсің бе? Жоқ, айтсайшы, қандай колледж? Сол тех колледж. Тех колледж? Қандай мамандық? Мүмкін дәнекерлеуші, мүмкін инженер. Қойсызды басың, маймыл жүресің бе? Мейлі. Бірақ ақшам болады. Сосын бұл мамандықтар қанша дегенмен сұраныста ғой.
жұмыссыз отырмасын. Дұрыс. Эй, 45 бол. Бар болғаны 45 бол. Эй, шамалының жеткендері сол ма? Эй, неменеге шалбар кейбісің? Эй, одандан намыстан жарылып өсеңші сен. Мен құла неме, екемізде ақымақыз осыған сеніп жүрген бар ғой. Елдің бетіне қалай қараймыз? Сен ұбытыдан құладың, сен оң бай құладың. Эй, сорлы, ертең күнің қалай болмақ? Қалай күн көресің сен? А? Қалай өмір сүресің сен? Масқара сұмдығай, 45 деген не сұқты? Сабыр, сабыр, балақай. Ең үлкен проблема осы мекен. Жарайды, оқуға түспепсің. Бұдан күн сөніп, жер айналуын тоқтатып па? Ел не дейді? Туған туыстың алдында атанам дұятқа қалдырды. Бұл не деген қате түсінік? Не деген үстірт ой? Өзгелердің пікірімен санасқан жөн. Бірақ салдар осындай, қасіретке әкелердей санасуға бола ма екен? Дэвид Айктың мына бір сөзін мысалғалайыншы. Өзгелердің ойынан әсіре қорыққан адам өмір бойы түрмеде отырғанмен тең дейді. Алабай айтады, көп айтса көнді, жұрт айтса болды. Әдетін адан адамның. Яғни көп не айтады деп, жалған намысқа салынып, өз өміріңді қиюға ешқандай хақың жоқ. Айналайын әкешеше. ОБТ-мен өмір біткен жоқ, ОБТ негізгі емтихан емес. Бала шыр етіп өмірге келгеннен бастап, оның әр күні емтихан. Айтсаңыз, осын айтыңыз. Тек ОБТ-ған емес, бұл өмірдің өзі емтихан. Біздің әр күніміз сынақ. Ертең жартаңдайсың, ол да емтихан. Балалы боласың, ол баланы тәрбиелеу керек, жеткізу керек, ол да емтихан. Дүние таба білу керек, сол тапқан дүниені балам, орнымен дұрыс қолдана білу керек, ол да емтихан. Ертең алдыңда не бір жайттар, не бір проблемалар кездеседі, міне балам, осының барлығы емтихан. Яғни бұл өмір тек қана ұбытудан тұрмайды балам. Осыны есіңе сақта, жарай ма? Әкең дұрыс айтады балам, тым өзіңді жеп, таусыла берме. Ертең емтихан тапсырасың. Әрине, Алла қолдап жақсы бал алып жатсаң, біз қуанамыз. Ал егер қолдан келгеннің бәрін жасап, бірақ жоғары бал ала алмай қалсаң, оған таусылып қайғыға берілме. Маңдайға жазғанды көресің. Міне нағыз жанашыр, нағыз мейірбан әке-шешенің айтатын сөзі осы. Арасында адам тағдырына жазылған игілікті көрмей өтпейді. Оның пешенесіне не жазылса сол болатыны айдан анық. Ендеше баланы әлгіндей сөздермен демеп отыру, әлгіндей қайтсең де оқуға түсуің керек деп төпілуде мың есе артық. Әрине қай ата-ана баласына қастық ойласын. Баладан тым талап ететіндер де жақсы болсын дейтін шығар. Бірақ баланың психологиясы нәзік, тосын мінездерге бейім келеді ғой. Сондықтан ОБТ секілді жауапты сәттерде оны сипай қамшылап, мүмкін болса психологиялық демеу болуға тырысу керек. Баланың ұлттық бірыңғай тест тапсырар кезеңінде ұстаздар қауымының да рөлі маңызды. Сыныпта түрлі түсіндіру жұмыстары жүргізілу керек. Сосын мұғалім алдындағы оқушылардың шама шарқын, қызығушылығын жақсы біледі. Мысалы, бір оқушыға әдебиетке жақынсың, біреуге математикаға, ал біреуге техникаға деген секілді. Соларды алдын ала бағыттап, сен мүмкін болса гуманитарлық салаға бар, ал сенің техникаға ебің бар, мүмкін сол жағын байқап көрерсің деген секілді кеңестер беруі қажет. Сонда әр бала өзінің шама шарқын нақты өлшеп, көтер алмайтын шоқпарды белге байлаудан алысып болар еді. Сәйкесінше, оқушылар арасында кейбір қайғылы оқиғалар да тыйылар еді. Шынымен мен жаңа апа айтқандай, тех колледжге түсетін шығарым. Онда грант көп және де өту балы төмен. Енді бұл тестке дайындалуға тырысамыз ғой, бірақ өтсек те жақсы болушы еді. Өтпесек те өмір алда деген сияқты. Қолына екі диплом алып жұмысшы жүргендер де бар ғой. Бәрі адамның өзіне байланысты. Егер сен еңбекқор болсаң, бәріне жетесің. Әкем мүлкі осылай айтып отырады. Иә, егер сен шаршамайтын, талмайтын адам болсаң, түбі бір нәтижеге жетесің. Себебі еңбек бәрін жеңбек деген бар емес пе? Е, сен өзің философ екенсің ғой. Өткенде саған айттық қой. Еш қорықпа. Жүрегіне жақын ештеме алма. Бұл сынақтың басы да емес, соңы да емес. Өмірге келген соң бұл жалғаннан өткенше емтихандасың балам. Өткенде айттым ғой саған, дұрыс па? Иә, дұрыс әке.
анау жаңалықтардан қазір небір жаман нәрселерді көрсетіп жатыр. Балтыр Семейде, одан Ақтөбеде, Оралда, бұл емшіханан өт алмай, аз бал алған балалар өздеріне қол жұмсапты. Алла бетін аулақ қылсын балам, ол өте дұрыс емес нәрсе. Ертең қанша бал алсаң да, қандай нәтиже көрсетсең де, біз сенімен біргеміз. Әрине ке, шамам келгенше тұрсам, аянып қалмаспын. Дұрыс балам, аянып қалмайсың, оған күмән жоқ. Бірақ ертең қандай нәтиже шықса да, сен жүрекке қабыл алмайсың. Қайғыға салынып жүрме жаным. Пешенеге не жазылады, соны көреміз. Ең бастысы жүрегіңе жақын алмай күн. Жақсы ма? Жақсы. Дұрыс айтыңдар. Мұндай әңгіменің маңызы зор. Бала осындай жауапты сәтте өзінің жалғыз емес екенін сезінуі керек. Оны көзден таса қылмаңыз. Әй, не болар дейсің дейтін немқұрайлықтан абай болыңыз. Қазақта екі қарап бір шоқы дейтін сақтық бар еді ғой. Ендеше сол сақтық жасөспірім баланың тәрбиесінде аса маңызды. Оның жан дүниесін түсініп, не ойлайды, қандай жоспары бар, жалпы аталған мәселеге қатысты шешімі, түйіні, қандай бәрін біліп отыру керек. Керек кезде дем беріп, ұл бала болса арқасынан қағып, қыз бала болса маңдайынан сипап, аялап бағу керек. Себебі баланың өмірі оның кім болмағынан да маңызды. Ұрпақ сабақтастығы ұбытының шешіміне байланып тұрған жоқ. Осыны жадымыздан шығармайық.